Жартысының ұйқысы қанбаған, жартысының дауысы отырып қалған, менікіндей мысалы. Финал қалай өтті? Сендер көрмеген сияқтысыңдар ғой, ә? Не дейді бұл жерде? Ерлан айғалап. Шақ мырза, мен көрген жоқпын, мен футболға қызықпаймын негізі, бірақ Дамир Исмағұлов ұтылып қалды, соған кішкене өкпелімін. А так, бәрі жақсы. Ай қапа, Дамир, Дамирдің ұтылып қалғаны қиын болды, бірақ Аргентина ұтты ғой. А о жағын білмейді екен. О жағын білмедің ба? Білмеймін енді осы. Көргендерден сұрасаңызшы деп. Иә. Жоқ, шынымен андай керемет финал болды ғой. Финал деген вот аты болды. Сен жалпы осындай бір финал көріп пе едің өмірі? Негізі? Бұндай финал көрдің бе? Бұндай финал. Бұндай финал көрмедім. Көрдік. Менде бір бұндай финал көрмедім. 2006-та Италия мен Франция ойнаған кезде сондай болған. Иә, иә, 2006-та оған қысас болған, бірақ жаңағы гол саны, жаңағы қауіпті сәттердің саны бойынша енді білмеймін. Кеңесу даже вообще мощный деп. Бірақ бұл жерде, бұл финалда меніңше жаңағы 2006-да дедің ғой, Италия мен Франция. Бірақ ол жерде Месси болған жоқ қой. Меніңше Мессидің болғаны бір ерекше, және оның әлем чемпионатын ұтқаны адамдарға одан сайын 100 есе қатты эмоция сыйлаған сияқты. Сен кімге жан керегін айтасың? Аргентина. Бірақ дегенмен кеше бар ғой, Францияда есесін берген жоқ, соңына дейін күресті. Сен кімге жанкүйер болып қарап отырсың? Сол Аргентина мен даже осында, осыдан бір екі апта бұрын ба, неге Инстаграмға айтқан болатынмын, Аргентина ұтады бәрібір деп. Кеше мен жалпы абылай айтады да, мен футболға қызықпаймын деп. Футболға қатты қызықпайтын тағы да Ақнұр бар мына жерде, бірақ Ақнұрдың өзі көрген кешегі финалды, иә? Мен Шақ мырза, сіз қуанғаннан кейін қуандым десең, иә? Аргентина жеңіп той кеше, иә? Кеше Аргентина жеңіп тұрған негізде. Жалпы мына жерде енді мен айтып жүрем, сіздер кеше сторис салдыңыздар ғой, и мен клиенткам тоже футбол көріп отырды да, мен жұмыс жасап отырмын, и клиенткаммен бірге мен де эмоцияға кірдім. Шықсам бәрі жеңіпті ғой. Мен ойладым, екеуі екіде көп келеді ғой, біріншіден Франция ұтып өздерінше болып тұрды да, одан кейін Аргентина жеңгенде қуанып кеттім. Керісінше болды негізі, бірақ жарайды, иә. Мына жер айтып отыр ғой, абылай, мен футбол көрмеймін, ой анау мынау деп, бұл жақтан негізі мен де көрмеймін, бірақ бір қыз бар да, как штык басынан аяқ көріп, жанкүйер болып кәдімгі балет етіп чат, қалай чат дейді ғой, деймін ба, қалай еді, от дейді ғой, білетін камила бар да осы жерде, чат дейді ғой, дейді чат дейді ғой. Абылай, сен болмасаң түсінбес едік біз, бар ғой. Иә, рахмет аударғаныңа. От деген смайликті айтпады ма? Қай камила, кішкентай камила ма? иә, мен көргенмін сағат 12:30-ға дейін. Андай интересный футбол болды, иә, ерекше болды, вообще басқандай нәрседен көрмегенмін. Алдындағы 4 жылда бір рет болатын негізінде неме ғой, соревнование. И осы алдындағысынан да лучше болды негізі. И осы пенальти болғанда вообще бүйтіп басым жарылды ғой мен. И қуаныштым тоже Аргентинаға болет еткенмін негізі. Бәрі Аргентинаға өзі. Жоқ, Аргентинаға болет етті ғой, бірақ қарсылас команданы да тоже мақтау керек. Мысалы, қарсылас командада жаңа Мбаппе вот мощный вот. Мощный ойнады, конкретно айтайын, бүкіл командасын тәшті етті деуге болады да. Ну, мықты ойнады, Мбаппе вообще топ болды. Бәрі әйтеуір бір әңгіме айтуға тырысып жатыр. Жаннұрдың түрі қашып кеткен, не болып қалды Жаннұр? Бірден болып қалды. Жоқ, ештеңе, бәрі жақсы. Үйдегі асырап жатқан хамягың өліп қалды ма, не болып қалды? Микрофоның бар ма еді? Бар, иә. Жігіттің прогнозы шықпай қалған сияқты ғой. Шақ мырза, жігітінің прогнозы шықпай қалып, сонымен ешқайда қыдыра алмай қалған сияқтысың ғой. иә. Бұл жерде еще тағы да бір кісінің түрі ағып отыр да, кеше таныс тоқтаған. Мысалы, Әсем бүгін біртүрлі болып отыр өзімен өзі. Әсем? иә, анда түрі ағып, өмірге ырзашылығы жоқ. Жоқ, барлықтарыңызға қайырлы күн. Температура етіп жатырмын просто сол үшін. Сол не үшін температура етіп жатсың жалпы? Не үшін температура етіп жатырмын? Ырдыш? Ырдыш? Жоқ, не үшін температура етіп жатырмын? Жоқ, ырдыш? Сен неме қуып отырсың? Жоқ, ырдысың? Сен де тыныш жоқ, просто бүйтіп маған сөйлеп жатқан кезде байқап қалдым да, аузына темір салып алған ба, бір нәрсе соны айтайын дегенмін. Темір салып алған? Иә, содан температура алып тұрсың ба деп ойлағанмын. Нұрлан, келші. Қандай темір? А? Пирсинг? Темір деген не брекет, не пирсинг қой, расымен де. Жоқ, Нұрлан қарамайтын жерге қарайды екен, тілін ішінде прям пирсинг салып қойған, сол пирсингін жайлы айтып отқан шығар. А, сен пирсинг салдың ба тіліңе? Бұрыннан бері ол менде. А, бұрыннан бері бар екен ғой? Просто баған байқап қалған ба сол? Соны енді байқап отырсың? Сен нең кетіп бара жатыр сонша соны? Просто қызық та, не үшін салып алған? Алдында Мединада кіндігінен салып алып, сап сау денесі, сенде сөйлеген кезде кедергі келтірмей ма деген ғой?
Жоқ, нормально же разговариваю. Просто спросил. Біреудің тілі, оны Мейірбек, Мейірбек, сен неге тіліңе пирсинг саласың десе, бір жөн. Сенің не қатысың бар оған, шынымен. Сондықтан енді Әсемнің өз жұмысы, Жандурға не болды сонымен? Кеше үміткерім уәде беріп қойған ғой, кездесеміз деп, онымен кездесе алмай қалдық, сол үшін көңіл күйім жоқ. Жоқ, Шақмырза, мен... Сенің жақсы көрмейтін үміткеріңмен кездесе алмай қалдым деп, сен уайымдап отырсың, е? Жоқ, Шақмырза, бұл жерде екі ойлы болып жүрген сияқты, қай жігітті таңдар ма екен деген. Екеуі де жасты ғой. Жоқ, мен айтамын үнемі, адамды алдауыңа, тырысуыңа болатын шығар, бірақ камераны ешқашан алдай алмайсың. Не болды жаным? Кәдімгі дір-дір, қалш-қалш, көздеген жан жаққа жүгіріп жатыр, бір уайымдау, қобалжу, бірдеме бүлдіріп қойған бала құсап. Мен қазір тура Әміржанды көріп отырмын бар ғой, залға барып бүкіл айранды диванға төккен, сондай. Мүмкін бір Нұрдәулеттен бір хабарым бар шығар, мүмкін сол үшін настроением болмай тұрған шығар. Нұрдәулет пе есімі? Бір жігіт пе саған ұнаған? Сұрақты түсіндің ба? Түсіндім, иә. Вот сол. Ача зависаешь. Жаннұр, не болды? Негізі Жаннұр бірдеңе білдірген сияқты, соны айта алмай отқан сияқты кішкене. Ондай ештеңе болған жоқ. Негізінде Шақмырза адам ғашық болмағаннан кейін түсінбейді ғой. Қыз ғашық болды, жігітпен сөйлесіп келді, мүмкін жігіт келмеймін деп айтқан шығар. Сол үшін көңіл күйі түсіп отырған шығар. Бір жағынан түсінуге болады ғой, қыз баласын өйтіп қатты кірмесеңіздер деп айтқым келіп отыр. Иә, Құндыз, біз негізі бәріміз әртүрлі ой алып кетсек болады қазіргі таңда. Сол үшін сен өзің айтқаның бірдеме дұрыс болатын еді негізі. Сен жаңыл білесің ғой, бекерден бекер шақкерім отырып, біреуге сен неге бүйтіп отырсың деп айтпайды. Ештеңе болған жоқ, иә, нақты соны айта аласың. Ештеңе болған жоқ, ештеңе бүлдірген жоқпын, қолыңнан келсе дәлелде дейсің. Енді мен жетін алдында эфирден кейін Нұрдәулетпен сөйлестім ғой. Сол кезде нақтысын айтты, маған келмеймін деген сияқты эфирге мүлдем. Оны кеше айтқан жоқ па? Сен оны айтқаннан кейін де эфирде отырдың ғой бірнеше күн. Жайбырақат отырдың, күліп отырдың. Енді бүгін орта шам ғой. Енді соңына дейін үміттендім, келетін шығар деп, бірақ келмеген сияқты. Ойымша. Сен өткен жолы Нұрдәулетпен сөйлесем, және сенің үміткерің Нұрсұлтан осында келем, үшеуі мына жақта отырып, кәдімгі сенің жаңағы ілтипатың үшін күресу керек еді. Солай емес пе? Иә. Yeah. Сен жаңағы өзің барып, жаңа бір көңіліңді білдіресің. Өзіңнің бір айтқан сөзің бар, мен мүлдем хабарласпайын десем, ол мені тауып алады деп, онда неге келмейді, неге жоқ? Мүмкін енді өзінің проблемалары бар шығар, бірақ маған айтты, нақты маған айтты, мен саған бармаймын деп. Әй, менің ойымша ол емес мәселе, басқаша бірдеме болған сияқты, Ақнұр, айтшы. Негізі мен ойлаймын Жаннұрды, ақерке сияқты сценарий жазғысы келді де, бірақ сценарий іске аспай қалған сияқты да. Сырттан үміткерді жаңағы сырттан ғашықпын деп шақырттың ғой. Негізі ұнататын адам сырттан шешіп алады ғой. Ұнататын взаимный чувство болған кезде ғана адам мойындайды. Бұл жерде келді мен біреуге ғашықпын деді ғой. Ол дұрыс емес деп ойлаймын. Сценарий жазғым келді, сценарий іске аспай қалды. Как ағыркей сияқтышы? Ағыркейге еліктеді ма білмеймін ғой. Жоқ, мүмкін Мейірбек, сен бірзенге білетін шығарсың, жақын досың ғой. Екеулерің сырттан махаббаттарың ашылып жүре береді басқа біреулерге. Е, башыңызға қайырлы күн. Негізі нақты мәселесін білмеймін. Мен ойлаймын, соңына дейін Жаннұр үміттенді, жаңа Нұрдәулет келетініне, бірақ та келген жоқ. Сол себепті енді көңіл күйі түсіп отқан шығар. Және де ақын сценарий деген сөзді айтпай тұрды. Негізі ол сөзді қалай айтылатынын, жалпы олай болжамдай бермеңдерші. Негізі ол құрған ештеңесі жоқ. Неге олай жаман ой саласыңдар халыққа? Енді болжамдамайық десек айтпай отыр ғой. Біз қаяқтан енді палашып отыру керекпіз ба мына жерде сонда? Какая вам разница? Бұл жерде Россия келдім, мына жерге шығарып жатсаз, значит, айту керек не бүлдіргені. Нақты сен алдында ақталуға міндетті емес. Жоқ, мында жаңа айтып отырды. Бұл жерде ақталуға міндетті, мына жерде отырған міндетті емес. Сенің алдында міндетті емес. Ал жобаның алдында ақталу. Жобаның алдында міндетті. Неге ақталмай отырмын? Бірдеме бүлдіргені анық көрініп тұр ғой. Жоқ, мына айтып отыр ғой, мысалы, жігітті күтті, бірақ келген жоқ, сол себептен де көңіл күйі түсіп отыр. Деген сияқты сылтау айтты, бірақ ол емес ау. Мен соған сенемін өзіме. Жоқ, Нұрдәулетті шақырдым, ол маған отказ берді деп тұрды. И Нұрсұлтанмен кеше келіспедім, соған да деді. Сен екі жігіттің басын неғып қатыру үшін Нұрсұлтанның онда басын қатырмай қайтарсай шығарсың.
өзің басқа жігітпен сөйлесіп жүрсің. Жоқ, мен бір көңіліме тиетін нәрсесі бір маңқа жігіттерді ұстап алады да, шынды айтқан кезде бар ғой, кешіріңдер, қатты айтсам, кішкентай жігіттерді ұстап аласыңдар да, үстіп одан кейін не бар, не жоқ екенін білмей отырасыңдар, жандыр, шынымен де. Не болды, алдында тортын апарып бердің, енді торт пен шетін шайын апарып бергеннен кейін алмай қойды ма, не істеді, айтсайшы енді, микрофонды алып қолыңа. Жана сөйлеш. Қыздың жүрегі жаралы сияқты, сол себепті сөйлей алмай отырсың. Ай, білмеймін. Бұл жаралы жүректің көзқарасы емес, бұл кәдімгі кінәлі жүректің көзқарасы. Жаннор аузына пирсинг салып алған жоқ па? Сөйлей алмай отыр. Көлікпенсіңдер ме бәрлерің? Пікір айтқан кезінде аузы жабылмай сөйлейді ғой. Немнеге қазір үндемей отырсың? Өйткені найзағайты қыз айтады ғой, кішкене тынышталып басын. Баспай оны, и так жығылған адамды. Сен прям қатты түсініп отырсың ғой. Түсініп отырмын қатты. Молодец. Екеуі де бір темада отыр енді. Ол Мейірбектің де жүрегі жаралайын деп тұр. Жаннұрдікі де жараланып қалды енді. Амал жоқ, бір-бірін жақтап отыр. Жарайды, былай айтайыншы, мүмкін Жаннұрға бір көмектесетін шығар. Иә, бұл жерде орын алған Ақерке Ерасыл мәселесінен кейін редакция сабақ алмады емес, алды. Және біз түсіндік, көп қатысушылардың сөзіне, өзіне, ісіне сенуге болмайтынын. Және белгілі бір тексеріс жұмыстардың әр қатысушы мәселесі бойынша жүргізіліп жатқанын сіздер бәлкім сезген шығарсыздар, бәлкім білетін шығарсыздар, білмейтіндері де бар шығар. Және бұл тексеріс жақсы-жақсы бір нәтиже берді. Яғни шынымен де бірдеме бүлдіріп жүрген қатысушы бар арамызда. Кәдімгідей, яғни өтіріктен а деудің қажеті жоқ, оны жариялаған кезде, ал біз оны жариялаймыз. Кәдімгі не беттеріңді айтады екенсіңдер, маған қызық. Сондықтан ондай ақпараттар бар. Бірдеме бүлдіріп жүрген қатысушы жайында. Сен емессің бұл? Бірдеме бүлдіргенде, Нұрдәулетпен осы күнге дейін сөйлесіп жүрген болмаса, сол енді үлкен қателік менің ойымша. Но енді осы күнге дейін енді екі шай өтті ғой. Нұрдәулетпен мен шынымен де телефон арқылы сөйлесіп жүргенім ол шын. Жаннұр, сұрақ қояйыншы, ал сөйлескеннен бөлек негізі кездесу болған ба сенде? Кездесу болды, иә. Екі үш рет па болды. Екеуінің арақатынастарын жайлы сөйлестіңдер ма? Сұрадым ба? Ұнайсың, ұнамайсың деген сияқты, жалғастырып көреміз деген сияқты. Мен айтайыншы, екі үш рет кездесу болды, бірақ қандай дос ретінде кездесу, далаға шығып жүріп келу деген сияқты сондай болды. Ето, оңашада емес, қасында өзінің жолдастары кәдімгідей болды. Мен бірақ... Жолдастардың арасында сен ғана жалғыз жаңағы дос ретінде сөйлесіп жүріп, мен ол адамға мен бауырласып қаламын деп ойламадым. Жаннұр, жалғыз өзің жүрдің ба, сол кезде қыз басың ба? Сонша ұлдардың арасында. Енді бір... Енді дос ретінде жүрсе болады ғой, жалғыз өзі. Далада просто жүру ғой. Жоқ, мына жерде түсінбей отырғаным, ескі қатысушылар жаңа қатысушылармен салыстырған жағдайда, сіздер эфирге үйренгендеріңіз, эфирді сыйламағандықтарыңыз соншалық, сіздер эфирге сенбей, сіздер эфирге үміткер келетіне сенбей, сырттан жігіт біреулеріңіз қыз деп отырсыздар. Мейірбек болды бүйтіп істеме. Сен сырттан қыз деп жүргенің рас, ғашықпын дегенің рас. Жаннұр, сен де айтып отырған сырттан жігіт іздеп отырсың жүргенің рас. Сендер эфирге сенбейсіңдер. Онда сіздер эфирде екі жылдап, үш жылдап отырғанша неге эфирдің сыртында отырып, лайықты адамды неге отырғызбасқа орындар? Мен сырттан жігіт іздеп жүрген жоқпын. Мен сырттан жігітті іздемеймін, өзі табылады ма сонда қалай ол? Соны айтайын деп тұрмын ғой. Нені айтасың? Сырттан жігіт іздеймін деп, мен мүлдем сырттан жігітпен танысам деп ойлаған жоқпын. Өзіңіз солай болып қалды ма? Сондай болып қалды, өйткені біз дос ретінде сөйлесіп. Мен осыны түсінбеймін бар ғой, әйтеуір осы сылтау солай болып қалды деп. Мысалы, талай әйелдер естіген шығар, иә, күйеулерін жаңағы көзінен шөп салып жатқан жерінен ұсталған кезде солай болып қалды енді деп. Мен әдейі емес, ол солай болып қалды. Қалай айтасың осы сөзді? Қалай әдейі емес болуы мүмкін? Ол адамға ғашық болу керек, кездесу керек, торт жіберу керек, сөйлесу керек, үш сағаттап бауыр басу керек. Бұның бәрі қалай әдейі емес болып қалады? Қалай бұны ойламай жасауға болады? Бұл кәдімгі бір ынта мәселесі емес пе? Түсінбедім. Жарнамадан кейін алыстамаңыз. иә
iki dostun jağdayı bir dey bolıp tır. Meyirbek ben Jannur. Ekeu pasta jep otkan kezde belkin bir ortak ıntada oyangan çıkar, osılay jasayık dep. Bırak endi Meyirbek'tin jağdayı jeñilirek. Unatıp kaldı, birden keldi, ortağa aittı. Bırak Jannur, mağan tüsündürüş ötünüş. Sen kanday jobada otursun? Ülendiretin. Bir bulayık degen jobada otursun. Jobanın maksatı kanday? Екі жыпты бір-біріне қосып үйлендіру. Қалай? Қандай жолдармен? Осында таныстырып, осында халықтың алдында. Кіммен таныстырып? Жігітпен, қызбен. Жігіт кім болып келеді? Үміткер болып. Үміткер болып. Ал сен қатысушысың, иә? Иә. Демек, саған бір жігіт келеді де, сенмен танысуға үмітті болып, саған кәдімгі жүрегіңді жаулауға үмітті болып, сенмен үйленуге үмітті болып келеді, иә? Иә. Ал сен не істеп жүрсің? Енді біз айтып жатырмын ғой, енді дос ретінде сөйлесіп бастадық. Қарапайым я бір жобаның шарттары бар. Иә. Сен мында отыр, үміткер келсін, таныс, ұнамаса тоқтат, ұнаса жалғастыр, махаббат пайда болса үйлен. Қарапайым жобаның шарттары бар. Неге? Міндетті түрде осы адамның дүние танымында белгілі бір қарапайым шарттарды болса да бұзуға деген ынта болып тұрады. Мысалы, қараш, қалай бір адамды 2 ай бойы ұната тұра басқа адаммен кездесіп отырып, шай ішіп, сезім жайлы әңгіме айтуға болады мысалы. Қалай ол табиғатты, қалай екен, соны түсіндіріп берші маған. Енді айтайын мен енді, жалпы енді жігіт мен қыз ретінде сөйлескен жоқ, біз дос ретінде сөйлесіп, мен онымен күнде сөйлескеннен кейін. Сіз өзің түсініп отырсыз ба, бұл күшті сылтау екен, дос ретінде деген. Енді сөйлесіп жүріп, қалай мен ол адамды ұнатып қалғанымды, қалай мен оған бауыр басып қалғанымды өзім байқамай қалдым. Байқамай қалдың да, соның келіп ортаға айттың, е? Ұнатып қаппын мен байқамай. Жоқ, оны сразу айтқан жоқпын сіздерге. Оны уақыт өте айттым. Қанша уақыт өте? Бір ай ма? Бір ай уақыт өте айттың, е? Иә. Ол күндері үміткер маған келмей жатыр деп, үшін мына жерде претензия айттың көрермендерге, е? Иә. А неге келу керек үміткер онда? Және бұл тек қана жасырып отырған дүниенің тек қана бұл емес қой. Жарайды, Жаннұр бәлкім, мен Жаннұр дегенменен бір әр адамға мүмкіншілік беру керек қой, иә? Адам соңына дейін алдап кете ме? Түбінде бәрі әшкерлегеннен кейін эфирден қашып. Жоқ әлде, жоқ енді, қолмен жасағанымды мойынмен көтеруім керек дей ме? Бұл да бір адамгершілікке деген сын ғой, иә? Яғни, адамгершілік сынақтан өтеді бұл жерден. Сен қандайсың? Сен қорқақсың ба, қашып тығылып қалатын, өмір білдімен бүлдіріп жүретін, әйтеуір бір қолынан бір адал, оңды іс келмейтін адамсың ба? Жоқ әлде, ондай болады, ғашық болып қалдың, келдің, мойындадың, ауыртпашылығын көтердің, елдің алдында айттың деген сияқты жолды таңдай ма екен Жаннұр? Оны біраздан кейін білеміз. Бірақ мен қайталап айтамын. Бір қатысушы, құрметті көрермен, нақты дәлелдерімен оны көрсете аламыз. Шынымен де жобада айтып отырған сөздеріне лайық емес. Шынымен де жасап жатқан сіздер көретін дүниелері, өмірдегі дүниелерімен қарама-қайшы келіп жүр. Неге екенін білмеймін. Неге ол адамға міндет түрде осылай елдің бәрін 19 миллион халықты өтірік бетіне күліп, Шәке, мен сізді сыйлаймын, Камила, мен сізді сыйлаймын деп өтіріктен осының бәрін айтып, неге оны басқаша жасау керек өмірде? Бүгін ол мәселелерді талқылаймыз біз. Ол адамның да есімін айтамыз. Бірақ әуелі өзіне не керек екенін түсінді ме, жоқ па деген бір үмітпен ортаға Аружанды шақырайық. Келе ғой.